Бейлер үске үрмәлі нәрсә қиммәтләне һәм күпмеге? Акбарс айры бүтән ұшмайым, авиакомпания үз үшчәнлігін неге тұқтатты? Рус тілі тәрбиеші татар тілінде яқшы білем. Мен татарша, татар тілінде де әти әнілер білінде сөйлеші. Кристина Кузьмина республика күлен бәйгеде жиңу яулай. Хайрлы кеш НТР каналында яңалықлар тапшыруы студияда Ильяс Шаяхметов. Түбенкамда қытышқыш тезлік білен азық-түлікке бәйлер орта иқтибар үзәгінде ипи, ит, юмырқа, шикер, яшілші һәм жилек жимыш продуктлары. Айрым алғанда юмырқа бәйесі орташа 8 сумға үскен, сыйреті жәйгі хоққа қорғанда 20 сумға қиметленген. Тезден икме хоқыда үске өрмелер деп күтілі. Біздің түп туқлану продуктлары ни үшін һәм нише сумға орты хәбәршебіз білішіп қойтты. Азық түлік базарында нелер ғына юқ түрлі жилек жемеш, ешілше білен тулған кештелер сығылып тұра. Тек қазір әлігі продуктларыны сотып олу қиымет кетішешек, шынки яңа илдан сан бейлер кескін орты. Розалия Зиханшыны мүсілманша шалған ит сота. Хоттың қысызларына қорағанда сыйыр иті ұрташа 20-30 сумға ортқан. Итлер бит кимметленди хазир, чинки аулда булган киши де ге булган малларын сөйүп чык битирдилер. Сатасын саттылар, үзлерине деген үзлерине калдырдылар. Шунун үчүн итлер бик эзейди. Кыйметленген продуктлар исемлигине тоук ити да кире. Хазир онун 1 килограммы 150 сумга кадар жете. Шикер ын бейлери де үзгерген. Быйыл уңыш яхшы болса да бейлер кисеге сугарлык. Жилек жемишке келгенде онун хакы да шактый үрмелеген. Бүгүн базарда бананын килосу 75-80 сум тура. Бейлер үсүшү халыкта шоу-шу тудура. Бізге ешерге шетінірек болашақ шынды бейлерге. Өзі бізге шынды алған, допустим, жемішлеріні ашайдық біз, алмаларыны, қазір аларыны алырға андай мүмкіншіліклер бік болмас деп ойлайм. Самый необходимый продуктлар, подсолнечный масло, көкей, ит, сүт, бүтін нәрсе. Шикер, қытышқыш. Битәуір. Кебетлерге кірек құрқам. Менім кебек әбейлерді шолайдыр. Ешлерінің бігірек тежелін біздің. Әз болса да пенсиямыз бар, әміне мен қызым бар, малайым бар. Олар екшер кредит түлі. Олар үшін менің жилгеде отыралар ал. Бәхетке тіп туқлану продукты сүт әлі өзгәріш кешерме. Ипиге келгенде ол шушы күнерді 10%-қа орташақ. Бүгін азық түлік продуктлары сәуде нұқталарында түрлі бәйеден сатыла. Әйтек базарда бір десте юмырқа 60 сум тұрса, кебетлерде оның хақы 70 сумнан артқан. Хайыр отна озағына қадар әлігі халге ошықлы кіртілерге тиеш. Әлбина Вәлиева, Евгений Лызаев, НТР Яңғылары. Бәйлер арту мұның біләнгіне шекіленмей алкоголь ішімліклер һәм тәмәкінің хақы көтерілерге мүмкін. Акцизлар орташа 20%-қа артуы енді мәғлүм болды. Шулай қызгәрішілер құрышат құшаларына да қоғыла, бензин бәйесі 17,5%-қа қиметленерге тұра. Машина әрту танықлығын алыштыру ішінде көбірек төлесі болашақ, пластик документ 2000 сум тұрашақ, ғади кәғаз права үшін қолық 500 сум берерге мәжбур болыр. Фамилияны өзгертір ішінде ортығырақ шығарасы болыр. Бүгін мәғлім болғанша АвтоВАЗ Россияның ең ірі машина жетіштіру жәмғиеті доллар һәм евро курсы қиметлену арқасында 15-ші ғинвардан лада хоқын орташа 9%-қа ортырырға ниетлі. Дәуам итәбіз, Акбарс айры өз ішчәнлігін белгісіз уақытқа қадар тоқтатты. Авиакомпания жетекшілері білдіргенше шетел валюта курсы көтерілуі һәм пассажирлар ағымы кинет киму шартларында рейсларны ғәмәлге қою рентабелді болмай. Шулай итеп, зур шығымнар кешірмес үшін ұшышларыны үлішше, яки толысынша тоқтатып тұру зарур, деп хабар ете пассажирлар ташу бөлігі пресс-секретары Илгизе Насибуллина. Қор күрттілері Түбенкам урамларын көміп кетті, автомобиль юлларында шиста юл үшін күреш дәуам ете. Есегізге түшірем, ұзған тәулікте шәһәрде ойның ширек нормасының қоры яуған, ішік түплерінде машиналар хәтті батып қалғандар. Телевизор қараушылар бізге Бызов, Карабельны, Шишмәлі, Бақұйырманшы һәм спорт урамларында хәлләр нашар болғанлығы турында хәбәр иттеләр. Ішкі юллар идарә компаниялар қорамағында, шуңа күрә олар шисталық үшін жауап бирә. Бүгін кешке шығар біздің юлларын тәртипкә китерергә тиешләр, тик ұзаққа микән? Синоптиклар бу көннәрдә янәдән қор явашақ дип вәғдә итә.
Балаларының иң яқын досты, сөз 68-ші балалар бақшасы қызметкері Кристина Кузьмина турында бара. Хотын-қыз татар тілін иң яқшы білуші рус сербиешілері арасында ұзған республика көлем бәйгісінде қатнашып, ұстаз һәм балаларының досты номинациясында жеңу яулай. Сабиларының иң яқын досты білен біздің түшіру түркімі оралашып қайтты. Кристина тәрбиешілік үлкесіндә 9 ел эшләй. Моңа кадәр шәһәр күләм бәйгеләрдә катнашса, бу юлы ана республика күләм конкурска чакыралар. Татар телен әле өйрәнеп кенә килсә дә, сынаулар алдында куркып калмый. Бу конкурс миңа бик ошады. Мин татарча, татар телендә дә әти-әниләр белән дә сөйләшәм. Балаларны бик яратам, алар миңа да бик ошата. Мин әти-әниләр белән дә эшлим. Алар безгә булышалар. Без алар белән бәйрәмнәр үткәрәбез. Бәйге 3 этаптан тора. Анда үзеңнең татарча оралаша белүеңне тәрҗемә итә алуыңны күрсәтергә кирәк була. Конкурска әзерләнергә аңа татар теле тәрбиячесе Фәния Гайнуллина булыша. Тәҗрибәле остаз Кристинага зур өметләр баглый. Белемле тәрбияче. Ул рус телендә дә, татар телендә дә бик әйбәт итеп шөгыльләрне алып бара. Һәр бер шөгыльдә аның рус телендә генә түгел, татар телендә дә әйткән сүзләре күп. Татар теле шөгыльләрендә булган сүзләрне ул режим моментларында кабатлый. Остаз һәм балаларның дусты номинациясе алуы тәрбиячегә яңа офыклар ача, ә иң мөһиме ул тәрбияләгән сабыйларының яратуын тоя. Без Кристина Валерьевна яратабыз. Ул безне белән уйный, җырлы, бии. Ул да безне ярата. Рушни Сибатова, Ренат Харасов, НТР яңалыклары. Яңалыклар тапшыруы кысаларында яңа рубрика «Биредә без сезне Татарстанда һәм чит илләрдә гомер итүче милләттәшләребез тормышы белән таныштырырбыз». Сүзне Раушания Сибатовага бирәм. Мәскәү шәһәренең татар этно-мәдәни компонентлы 1186 мәктәбендә Каюм Насыри институтының белем бирү һәм мәдәният үзәге ачылды. Мәктәптә үзәк өчен аерым кабинет бирелгән. Институт аны җиһазлар, дәреслекләр, сүзлекләр белән тәэмин иткән. Үзәктә татар телен өйрәнү буенча бушлай курслар оештырылачак. Казаннан килгән педагоглар татар әдәбияты буенча конференциялар үткәрәчәк. Казанда Россия һәм Татарстанның халық артисты Тукай премиясы лауреаты Хайдар Бигичев музейы ашылды. Бередә Бигичев башкарган образларының костюмнары, Пика дамысындағы Германның паригы, юл чемоданы, сәғат, шәмдәл сауыты, тарихи фотолар, жершінің қол жылысын сақлаған башқа экспонатлар орын алған. Қадірлі еткерлерді музейға артистның хатыны жерші Зухре Сахабиева тапшырған. Татарстанда Құрен һәм намаз вақытларына будильнигі болған кісі телефоны барлыққа келген. Бұл турда РИА Новости хабар итә. Телефонда ғарәп һәм рус тілләрінде Құрен һәм түрлі сүрәләр болашақ. Жайланма үзіннен файдаланушы кіші яши тұрған ел яки шәһәр турында мәғлүмәтләрне эшкәртәчәк. Андағы намаз вақытларына жайлашачақ. Дин әһелләре телефон популярлық қазанар деп фаразлый. Быйыл татар әдәбиәте классигы Шәйхи Маннурның туына 110 ел. Әлеге уңайдан Татарстан Язучылар Берлегенең Габдулла Тукай клубында 16 гыйнвар көне әдипне искә алу кичәсе булачак. Шигъри музыкаль кичә Шәйхи аганың үз тавышы белән ачылыр дип көтелә. Татарстан Язучылар Берлеге белдерүенчә, радио фондында Олуг әдипнең үзе башкаруында Олы Шишмә дигән шигъры саклана. Нәкъ менә әлеге язма кичәдә яңгыраячак та инде. Шушының белән яңалықлар тапшыруы тәмам. Мин сезнең белән саулашам. Илләр тарабыз, мин тормышларыбыз бөтен булсын. Исән мин булыгыз. Татарстан синоптиклары фаразлауынча, иртәгә 14 гыйнвар көне Түбән Камда